Күннің райына қарап та қымбаттай береді. Болмашы сылтауға себепке бола саңғы болатын азық-түлік бағасының жай бүгін мәжілісте көтерілді. Мәселен, осы жаңа жылдық мереке алдында ғана баға 10%-ға қымбаттап шыға келіпті. Мұның себебін депутаттар сауда министрінен сұраған. Өзім базар аралаймын, бағаны да білемін деген Арман Шаққалиевтің жауабы депутаттардың көңілінен шыққан жоқ. Ірі сауда желілерінің сөресінде қаптаған шетелдік өнімдердің бағасына да халық қалаулылары алаңдап отыр. Мерей Қалиасқар толық рақтар қатысын. Сағатта бесеп берген сауда министрі қос бүйірден қысқан қымбатшылықпен күресу оңай емес деп отыр. Күн сайын құбылып тұрған бағаны тұрақты ұстап тұру нарықтың еншісінде. Сөрелердегі өнімдер әлбетте өзімізден болса бәлкім реттеуде кедергілер келмесет. Алайда еліміздегі ірі сауда желілерін шетелдік өнімдер жаулаған. Одан қалды қазір түрлі мереке тіпті ауа райына да қарай баға құбыла беретін болған деп ашулы мәжілісмендер. Импортқа тәуелділікті төмендетеміз деп қанша айтқанмен баяғы жартас сол жартас дейді депутат Ерболат Сатып Алдин. Біз сол әлі мынау қажетті тауарлардың 70%-ын сырттан импорттайды екенбіз. Баға шарықтап барады. Жаңа жылдың мерекелеріне байланысты көтерілген, ауа райының күрт төмендеуіне байланысты көтерілген, жолдың мына жанар жағармайдың қымбаттауына байланысты көтерілген, газдың тапшылығына байланысты көтерілген. Біреу жөтелсе де түшкірсе де мынау ауыл шаруашылық бағалары, тауарлардың бағалары қымбаттай беретін болды. Біз қалай бұл бағаны басқарып отырмыз деп айта аламыз? Қымбатшылықпен күрес заң аясында жүргізіліп жатыр деп тағы айтылады Шаққалиев. Маусым аралық кезеңде баға өсуі заңдылық. Ал қандай да бір тауардың тапшылығы туындап әдеттегідей дүрбелең болмас үшін өнімді сақтайтын қоймалар болу керек деді министр. Жалпы ведомство басшысы сауда нысандарын аралап, бағаның қаншалықты өскенін жіті қадағалап отыратынын жеткізді. Айтуынша, өткен демалыста ғана базарға барып, жаңа жылдық дастарханға қажеттісін сатып алыпты. Әжептәуір таңғалдым, бірақ бұл жаңа жылға арналған себет емес еді. 24 мың теңгеге азық-түлік сатып алдым. Дәстүрлі жаңа жыл дастарханы 37 түрлі тауардан тұратыны белгілі. Мысалы, салаттар, мандарин мен ананас сияқты тауарлардың бағасына келсек, 9,8%-ға қымбаттағанын есептеп шығардық. Менің алғаным құрма, қызанақ, қияр, ет, сүт өнімдері мен екі тандырнан. Әрине, базар болған соң саудаласты. Жалпы бәрі тәбетіңіз бен әмияныңызға байланысты ғой. Импорттық тауарлардың елімізге емін еркін кіріп жатқанына мәжілісмен Ерлан Сайыров та алаңдаулы. Ол бұл ретте шет мемлекеттер сияқты қандай да бір шектеу қою керегін ұсынды. Оған бірнеше себеп бар. Россельхознадзор Ресейдің Юговский молочный продуктларына Ресейдің өзінде сауда орындарына және оқу орындарында жеткізуге тыйым салған. Ресейде. Ал енді осы Юговский молочный және бүкіл продуктлердің барлығы Қазақстанның барлық сауда орындарында тұр. Ал енді осы өнімдерді неге Ресейде тыйым салған? Өйткені халықтың денсаулығына зиян деп отыр. Сауда және интеграция министрі бұл жайттан хабарсыз болып шықты. Сайыровтың айтқан қағазға түрткендей боп, оған қатысты тексеру шараларын жүргіземіз деп кетті. Азық-түлік нарығында жалған сапа сертификаты да жетіп артылады екен. Жыл басынан бері адам денсаулығына қауіпті 3 мыңға жуық өнім анықталыпты. Мерей Қалиасқар, Асылхан Сәменбетов, КТК.